Енді мұнда айтып өту керек, бізде 384 елді мекен бар, ауыл. Енді ауылға келсек, бізде екі ақ ауылда ауысу жоқ, тасымалдау болып тұр екі ауылға. Оған биылдан бастап жобалық сметалық құжаттарын дайындап жатырмыз, оған су өткіземіз. Бірақ мәселе басқада, бізде 674 саяжайлар бар. Ол саяжайларға үкімет су жүргізу міндет емес. Әрине, ол жақта адамдар өз күшімен су өткізген, басқа мердігер тапқан, инвестор тапқан, солардың несесінен өткізген. Кейіннен олардың суы күнделікті болмай қалады. Жаз кезінде судың қысымы, немесе анау трубаның сечениясы кішкентай болғаннан жеткілікті тапшылық болады. Сондай мәселелер туады. Тағы да бір мәселе судың жетіспеуі, ол құрылыс жүргізу. Судың дебетіне қарамастан құрылыс жүргізіле берген. Өйткені Алматының төңірегіне адамдар көп көшіп келеді, сұраныс көп. Анау көп қабатты үйлер салынады. Егер көп қабатты үйлер салынып, оның ішінде насос болса, әрине ол судың бәрін сол көп қабатты үйге жұмсайды да, ал ауылда тұрған азаматтар ол сол күндері сусыз қалып қалады. Бұл мәселе жазда әсіресе күрделі болып тұрады. Сол себептен біз енді былай қарасаңыз, су мәселесі екі ауыл болғанымен тапшылық су жоқ деген. Бірақ жалпы оған бағанаға 674 саяжайды айтуға болады. Кейін бағана көп қабатты үйлер Алматының төңірегінде салған, ол да проблема айтуға болады. Екінші жағынан, бұрыннан істеп атқан су құбырларының несі, амортизация, износы, тозғандығы 52%-тен асқан. Оларды да жөндеу керек. Әрине, ол құбырларды дұрыстамай, су мәселесі шешілмейді. Сол себептен ол жағында біраз жұмыстар жасадық. Біз былтыр биыл 360 миллион сметалық құжаттарды, құрылыс сметалық құжаттарды дайындау бітіруге жұмсадық. Кейіннен 26 жоба бойынша былтыр жұмыстарды бастадық. Тағы да 23 жоба бойынша биыл жұмысты бітіреміз. Енді бүгінгі күнге Алматының төңірегінде үйге деген сұраныс көп, бірақ арғарайда осылай құрылыс ешбір есепсіз жүргізетін болса, әрине су тапшылығы туа береді. Сол себептен алдымен біз су, газ, свет мәселесін шешкен соң ғана құрылысты рұқсат беруге көштік. Бүгінгі күнге біз құрылыстың тек кешенді құрылыс жүргізуге ғана рұқсат беретін болдық. Егер жоспарласақ, ол микрорайон, ауыл, немесе кемінде бір ықшамаудан жоспарлайтындай болу керек. Оған бүкіл бағанаға инженерлік инфраструктураны алып келген соң ғана. Ал егер бәрі сатып алған жеріне үй сала берсе, конечно, ол ешқандай есепке жатпайды, оған тапшылық бола береді. Бүгінгіге біздің ситуация осындай. 674 саяжай, кейіннен үлкен көп қабатты есепсіз салынған үйлер. И үшіншіден бағанағы тозғаны, құбырлардың тозғаны.